Аргентинада пираньялардың кезекті шабуылы тіркелді. Бұл жолы жыртқыш балықтар ел астанасы маңындағы Висенталопос жағажайының демалушыларына шабуыл жасап, 6 адам жараланды. Естеріңізде болса, өткен аптада Росарио қаласының жағажайында пираньялар 85 адамды жаралаған болатын. Олардың арасында кәмелетке толмаған 7 жеткіншек бар. Жыртқыш балықтардың шабуылы тіркелген 2 жағажайда жабылған болатын. Дегенмен жергілікті тұрғындар биліктің ескертуін елемей суға түсуін жалғастыра берген.